Ал түс ауа Павлодар облысындағы Шідерті Бозшакөл өткелінде пойыздардың қозғалысы қайта жанданды. Бұл туралы Қазақстан темір жолы жүк тасымалдары қоғамының баспасөз қызметі хабарлайды. Бұған дейін хабарлағанымыздай көмір тиелген вагондар рельстен шығып кеткен болатын. Жағдайды реттеуге Ерейментау, Павлодар және Есіл станцияларының қалпына келтіру пойыздар жұмылдырылды. Қазіргі уақытта пойыздардың қатынауы үшін жол ашық. Ал кешіккен жолаушылар тиісті жерге жеткен соң темір жол көлігі туралы заңына сәйкес толық өтемақы ала алады.